Демекші, шығыла жарайсың, бір қошеметті құрмет. Қайырлы күн, құрметті көрермен, эфирде бір болайық жобасы Махаббат саябағына. Қош келдіңіздер. Бүгінгі бағдарылмаға қызықтар көп дайындап қойған, аңдықпымен бастайық. Мені біздің жанағы жоспарда Медина шайының жарысы бар екен. Шын мәнінде, енді өз елімізде жүргенде қадырын білмейсің ғой, бірақ шайды қатты сағынып қалады екенсің, бірақ бұның үстіне жарыс ұйымдастырды құрметті көрермен, және қыздар бүгін Медина шайымен үйлесетін ерекше дәмін жасап келді, сонымен жарысады, және жарысатын адамдардың бірі ана жерде отыр, қызық өте, тығылып отыр, түні бойы тәтті бәліш пісірген шығар бәлкім. Айса жан, неге қызың анда, сен мұнда, қалай ол? Саламатсыздар ма? Қайырлығы. Білмеймін? Білмеймін болғанда енді кеше түні бойы дайындалды деді. Иә, дайындалды, бірақ ұйықтаған шығар енді, дем алып кішкене ұйықтап қалған. Дайындалғаннан кейін ұйықтау керек қой міндетті. Иә, енді организм жұмыспен бірақ кішкене ұйықтау керек та. Онда Анна қатысасың ба сен жарысқа? Сен қалай аман қалдың, тірі қалдың? Біз де ұйықтамай істедік, білмеймін, мен өзім андай мектеп деп, студент кезімнен солай сабаққа, егер экзамен болса ұйықтамай барып, соған мен өте қатты привыкла, сондықтан осылай деп ойлаймын. Солай ма? Медина бірдеме деп айтып жатыр, бірақ өкінішке қарай Медина-ның жарысы болса да, Медина шайының жарысы болса да, Медина-ның әзірше сөз құқығы жоқ. Зарина, сен қалай дайындадың? Сендер сонда ұйықтамай келдіңдер ме? Иә, мен бүгін мүлдем ұйықтаған жоқпын, бірақ көңіл күйім өте керемет, өте қуаныштымын осындай сайысқа қатысып жатқаныма. Көңіл күйім күшті. Неге міндетті түрде бәлішті түнде жасау керек деген шарт болды ма не? Сондай шарт қойдық па не? Жоқ, жоқ, ондай болған жоқ. Солай болып қалды. Уақытым бойынша солай болып қалды. И мен қатты уайымдадым да, и барлығы күшті болсын деп асықпай түндегі уақытымды арнадым. Және енді тәтті бәліш жасайтын қыздар, мысалы Айжан қазір растайтын шығар ес өзімді, кейбір түрлері үшін кәдімгі оны пісіріп қана қоймай, кәдімгі дайындап қою керек, кәдімгі үстіне жаңағы сусындарын сіңіру керек, оның бір дәм алу үшін уақыт керек, крем сіңу керек дейме, сондай бірдеме болады? Иә, сондай пропитка жасау керек, түнде жасап қойып таңғайдың дұрсы жұмсақ болады. Бірақ кеше осы сайысқа қатысатын қыздар біршама ақылдан енді кеңес сұраған болатын, бірақ барынша көмек...
Қайырлы күн, құрметті көрермен, эфирде бір болайық жобасы Махаббат саябағына. Қош келдіңіздер. Бүгінгі бағдарламаға қызықтар көп дайындап қойған, аңдатпамен бастайық. Назык, мен қызым боласым. Мен әлі жұпты қолға дайын емесім. Жарасханның жүрегін, жаралағаның ба? Серьезно? Точно ма? Қорқатыным, просто бауыр басып қалам. Сен маған қатты ұмытып тұрсың. Жалғыз аққу көл бетінде жүзіп барады. Мен саған әуеде берсем. Рұқсат па? Сен тарапынан маған нақты сезімдері болады. Мен саған оны дәлелдеп берем. Өзіне саған. Жаралы жүректің емі табыла ма? Сәлден кейін бір болайық. Шоғыла, Медина, Мариам, Анна, Алзарина қайда? Қамыр жаю, тамақ пісіру, тәтті дайындау. Біздің сұлуларға сол да сөз болып па? Бармағынан бал тамған қыздар, қалай таң қалдырма. Сәлден кейін бір болайық. Камила, қуанып отырмын бүгін, өйткені біздің жаңағы жоспарда Медина шайының жарысы бар екен. Шын мәнінде, енді өз елімізде жүргенде қадырын білмейсің ғой, бірақ шайды қатты сағынып қалады екенсің, бірақ бұның үстіне жарыс ұйымдастырды құрметті көрермен, және қыздар бүгін Медина шайымен үйлесетін ерекше дәмін жасап келді, сонымен жарысады, және жарысатын адамдардың бірі ана жерде отыр, қызық өте, тығылып отыр, түні бойы тәтті бәліш пісірген шығар бәлкім. Айса жан, неге қызың анда, сен мында, қалай ол? Саламатсыздар ма? Қайырлы күн. Білмеймін? Білмеймін болғанда енді кеше түні бойы дайындалды деді. Иә, дайындалды, бірақ ұйықтаған шығар енді, дем алып кішкене ұйықтап қалған. Дайындалғаннан кейін ұйықтау керек қой міндетті. Иә, енді организм жұмыспен бірақ кішкене ұйықтау керек та. Онда Анна қатысасың ба сен жарысқа? Сен қалай аман қалдың, тірі қалдың? Бізде ұйықтамай істедік, білмеймін, мен өзім андай мектеп деп мау, студент кезімнен солай сабаққа, егер экзамен болса ұйықтамай барып, соған мен өте қатты привыкла, сондықтан осылай деп ойлаймын. А, солай ма? Медина бірдеме деп айтып жатыр, бірақ өкінішке қарай, Медина-ның жарысы болса да, Медина шайының жарысы болса да, Медина-ның әзірше сөз құқығы жоқ. Зарина, сен қалай дайындадың? Сендер сонда ұйықтамай келдіңдер ме? Иә, мен бүгін мүлдем ұйықтаған жоқпын, бірақ көңіл күйім өте керемет, өте қуаныштымын осында сайысқа қатысып жатқаныма. Көңіл күйім күшті. А, неге міндетті түрде бәлішті түнде жасау керек деген шарт болды ма не? Сондай шарт қойдық па не? Жоқ, жоқ, ондай болған жоқ. Солай болып қалды. Уақытым бойынша солай болып қалды. И мен қатты уайымдадым да, и барлығы күшті болсын деп асықпай түндегі уақытымды арнадым. Және енді тәтті бәліш жасайтын қыздар, мысалы Айжан қазір растайтын шығар ес өзімді, кейбір түрлері үшін кәдімгі оны пісіріп қана қоймай, кәдімгі дайындап қою керек, кәдімгі үстіне жаңағы сусындарын сіңіру керек, оның бір дәм алу үшін уақыт керек, крем сіңу керек дей ме, сондай бірдеме бар? Иә, сондай пропитка жасау керек, түнде жасап қойып таңғайдың дұрса жұмсақ болады. Бірақ кеше осы сайысқа қатысатын қыздар біршама ақылдан енді кеңес сұраған болатын, бірақ барынша көмектескім ақ келді, бірақ кішкене-кішкенеден көмектестім да, вообще көмектеспеймін дедім да, телефонды қойып тастадым, өздері жасасын дедім. Неге? Мазаңды алып жібердім ба? Жоқ, өздері жасасын, әділдік болсын дедім, чтобы анау көмектесті, мынау көмектесті деп, ондай болмасын деген ниетте. Сайысқа 5 қыз қатысады, және қайсының дәмі ерекше шығады деп ойлайсың енді, кандидат ретінде өзің? Медина деп ойлаймын. Медина? Иә. Өйткені осы жерде мастер-класс өткізген кезде Мединаның икемі жақсы екенін көрдім. Содан кейін Мединаға сеніп тұрмын қазір. Яғни мен қазір дұрыс естіп отырмын ғой, Медина тамақ жасауға икемі бар дейсің ба? Иә, өзі тамақ жасамағанмын деп айтса да, мастер-класс өткізіп осы жерде болған кезде икемін жақсы көрсеткен болатын, торт жасауда. Сол кезде мен таң қалдым. Негізі бізде Дилбар қатысушы ма еді бұл сайысқа?
Жоқ, бұл сайысқа қатыспайды. Бірақ алдыңғы жолы Дилбар екеуі жаңағы бәліш жасауға шыққан ғой ортаға. Сол кезде крем жағудан расымен де Мединаның икемі көбірек келді. А солай ма? Қап Дилбардың қатыспаған ай. Дилбардың қатыспаған ай. Кім-кім Айбек тәтті бәлішті жақсы көреді деп естідім мен бар ғой. Қымыз және торт. Күнделікті жаңағы жейтін астары, ішетін сусындары сол. Негізінде қатты қатысқым келді. Кішкене ренішім бар енді мен қатыстырмағандарына деп айтпай қояйын. Ренішім жоқ ешкімге. Қыздар қатыссын енді барлық өнерлерін салсын. Сол сәттілік баршаңызға деп айтамын. Айтпақшы құрметті көрермен, кеше біз аңдатпа жіберген едік қой, жобадан бір қатысушы шығады, яғни қоштасады деп, кеше үлгірмей қалдық, уақытымыз жетпей қалды, ол үлкен бір терең мәселе болғандықтан, оны талқылау керек болғандықтан, сондықтан енді бүгін бұл әңгімені қозғауымыз керек ау. Қанша жерден кәдімгі енді жаңа жыл жақындап қалды. Не бәрі бір осы жылды тамамдауға бір аптадан аз уақыт қалды дегенменен, ішкімді жаңағы шығарып салмай, осы қалпымызбен, осы төрт көзіміз түгел кезде жылды аяқтап, келесі жылды басқаша бастаймыз ба деген ниет бар еді, бірақ дей келе, ондай мүмкіндік болмай тұрған сияқты. Сонымен бар ма? Бір күн ойлануға уақыт болды ғой. Кім болуы мүмкін? Менің ойымша Дилбар сияқты. Өйткені кешегі салған сторисін қарасақ, айтатта жаңағы Айбекті өзіме де қимаймын, басқаға да қимаймын. Андай тұрмысқа шуға дайын емес адамның кейпін танытып жатыр. Менің ойымша, ақыры дайын болмасаң, Дилбар жобадан шығып, өз уақытыңда кейінірек табарсың уақыты келген кезде. Мен бұл жерде ойлаймын, өйткені жобадан шығу мақсаты әркімде әртүрлі ғой. Біреуі жаңағы осы жерде өзінің абыройын төгіп кетіп жатады, біреуі өзінің мәселесіне байланысты шығып жатады. Сол себепті бір жағынан шұғылама деп те ойлап отырмын. Өйткені осы жерде тез тұрмысқа шығуға келген болатынмын. Менің үш ай уақытымды алсаңдар алдың, болмаса мен уақытымды алмаңдар деген сияқты айтқан болатын. Сол себепті оның үстіне жігіттерге бір көңілі қалып жүр ме, әсіресе осы студиядағы жігіттерге ме, білмеймін. Енді кішкене есті құлақ болса бұл жерде, мәссаған шұғыла домбырамен бірдеме айтты дегеннен тереңірек қарай алсаңдар жаңағы термесінің сөзіне, назар жүгіртіп, кәдімгі не айтып жатыр шұғыла десеңдер, кәдімгі жігіттерді бір шабыттандыру керек бір дүниені айттың, яғни бір қамшылау керек. Неге дәл осы туындыны таңдадың деген сияқты дүние ғой мен. Ақан сенің ұрпағы шығыла! Көбі қазіргі таңда ауырдың үстімен, жеңілдің астымен жүргенді ұнатады да. Содан кейін алдыға деген тез қол түсіре салады, бір жағдай мәселе болып жатса. Алдыға қарай ұмтылу деген жоқ. Сон кішкене көңілге тиеді, иә? Сондай істері ере жігіттердің. Енді кезіндегі сал серілер қайда деп шынымен де бәлкім бір әттегені бар шығар, ә шығыланың. Өйткені мен сіздерге айтайыншы кәдімгі бір өмірге талпынысы бойынша, бір сөзінде тұруы бойынша, діттеген мақсатына жету мәселесі бойынша шығыла көп жігіттерге кәдімгі бір жеңілдіктер бере алатындай бір қыз негізі. Неге олай болып кетті деймін де, неге мысалы? Бір қазақтың қызы жігіттерге, әй жігіттер не болып барасыңдар, менің бойымдағы бар қасиеттер сендерде неге жоқ деп. Кейбір жігіттер кейде андай менен бір ер мінездісің деп өз қатарына қос жүргенде мен күлемін да. Өйткені мен айтамын, мен қыз басымын. Бұрынғы батыр ерлер мен өз қатарына өлсе қоспас еді. Өйткені мен еркекпін, сен қызсың, сенің орның бөлік, біздің орнымыз бөлік деген сияқты білуші еді, бірақ кейбір жігіттер осы қатысушылардың ішінде де, то есть менен бір бәсекелес даже көре ма, сондай да бар. Бәсекелес емес, Шақмырза, негізі қызды тәрбиелесең, осы шұғыла да тәрбиелеу керек негізінде. Бірақ тұрмысқа шықпай қалу екі талай да. Өйткені андай қылық аздау ғой, енді қолыға аздау. Қылық аздау ма, оған тұрарлық жігіт аздау ма? Мүмкін солай сияқты, Аквамэнді іздеп жүр ғой, білмеймін. Жарайды, енді ол мәселелерді талқылаймыз міндетті түрде, және шығылаға үміткер болғыңыз келсе shtablon.bir.kz. Бүгін жобамен қоштасатын қатысушымыз бір кішкене шет жағасын ашып қойғым келіп отыр да, Шақ Мырза, көрермендер үшін жалпы жобаны және бізді алдап жүрген жан деп айтсам да қателеспеспін. Бізде болғанда сізді сізді алдап жүрген жан.
бізде басында бір сол кішігірім қақпанға түсіп қалғандай болдық. Бір сыбайласып жүрген сияқты адам болып көрініп қалыппыз, бірақ бүгін ақиқаттың барлығы ашылады, құрметті көрермен, бағдарлама барысында. Ал біз қазір жалғастырайық және ортаға көрермен асыға күтіп жүрген, сұрап жүрген жұбымыз деп айтайын ба? Айтпақшы, не болды? Әлі түсініксіз, өздерінен сұрау керек, шақырайық. Мен сені жақсы көрем, бірақ сенімен бірге бола алмайым деп кәдімгі құдды бір үнді сериалына жатып алған нәзікті ортаға шақырайық. Келе ғой. Қатырасың, бірақ осы енді үйлену мәселесіне келгенде мен ойлаған едім, жарасқан деген кәдімгі бір сезімі кіршіксіз, таза, нәзік дегенде білмеймін, енді жүрегі ерекше соғатыны көзінен көрінеді. Бірақ нәзікке ол керек емес сияқты. Қорқыныш сезімдер бар. Неден қорқып жүрсің? Негізі нәзік бар ғой, өмір сүрудің өзі өте қорқынышты. Кез келген сәтте өліп қалуы мүмкін, білесің бе? Өмірден қорқып кәдімгідей әр қадамыңды, ой қойшы мынандай болып қалады ау деп мысалы баспасаң, онда бір өрінде қаласың, ол өлім деген сол ғой. Иә, рисковать ету керек деп. Білмеймін, көп мәселелер бар, оны білмеймін, ақылым жетпей жатыр ма, осы жерде отырған бір жағынан қуаныштымын, себебі пікірлер айтады, сіз де көмектесесіз, себебі кішкене енді қайда адасып қалған секілдімін, өзім не істеп жүргенін білмей жүрген секілдімін. Білмеймін енді, бірақ өте ыңғайсыз жағдай болды, мен куәгері болдым эфир сыртында, жаңа жарасқанның ұсыныс жасап нәзік жоқ дегені, содан кейін менің бүкіл таныстарымда мәшине бар сенде жоқ, менің бүкіл таныстарымда ақша бар сенде жоқ деген сияқты. Иә, осы екіншісі ауырлау болды. Жігітке де қатты батты. Неге деп ойлайсың, қалай ол қатты батуы мүмкін жігіт? Әрине қатты батты енді нәзік. Үйтіп айта ма екен негізі ер азамат? Бір жағынан дұрыс ойлаймын айтқаным, себебі изначально уже приоритеті расставлять етіп қойған секілдімін, болашақта уже талпыныс болатындай. Бір әйелдер болады ғой, мен мотивацияны кәдімгідей қамшылап беремін дейтін. Сен сондай ұстанымды ұстанасың ба? Қатты-қатты айтып алға жүргізу керек деген? Иә, бірақ та біраз екі күн ішінде ойландым, что ол дұрыс емес екен. Ауырлау керек. Ауыр, иә. Себебі жарысқанда өзгерістер пайда болған секілді. Не өзгерістер екен, жарысқан қалай жалпы өзі? Қазір студияға келіп, маған қажет емес енді сенің иә деуің де, басқасы да болды енді. Мен өзімді қадірлейім деген бостандыққа шыққан ер азамат болып қайтып келетін шығар. Кім біледі, ортаға шақырайық, білейік, келіңіз. Нәзігім ай, жүрегім жұмсақ, нәзігім. Сәлеметсіз бе жарасқан, қош келдіңіз. Шақымыза, Камил ханым. Кіре сала қолын сүйіп жатқаныңызға қарағанда, сол алдыңғы бағдарламада берген уәдеңізде тұрған сияқтысыз ғой. Мен бәрі бір артқа шегінбейм, бәрі бір артқа қайтпайым. Тек алға деп жүрмін жарасқан. Айтса. Нәзікте нақты, иә, сенімді емес өз-өзіне, иә, бірақ... Жарасқан Шахмырза студияға келген сайын құрғыл келмейтін. Міндетті түрде нәзікке сыйлықтармен, тәттілермен, гүл шоқтармен, қолдан келгенше бір әйтеуір бір деңе алып келетін студияға. Бүгін құрғыл келді. Ол да бір белгі сияқты ғой. Сол нәзіктің Жарасқанның бойында болып жатқан өзгерістері сияқты ғой. Ойлаған шығар, ақшасы көп достар алып берсін деп. Бәлкім. Енді бүкіл достарының жаңа қоршаған ортасының ақшасы көп қой Жарасқанға қарағанда. Енді ақшасы жайлы айтпадым, ақшасы жеткілікті, пәтер жайлы айтқан едім, машина жайлы айтқан едім. Енді ақша жайлы тиіспеді, мен бұлай көрмендерге, адамдарға көрін қалды, как будто мен түмен оны жаман түсіріп тастағандаймын, сендейдім жоқ дегенде жоқ, болашақта мен қазір өзімді ойлаватқан жоқ, болашақтағы ұрпақтарымды ойлаватқан соны айтыватқан едім, эфирден шыққан соң мен... қатты жылаған едім, мен түсінемін, ауыр болған шығар, бірақ та мен болашақта қаламаймын, что мен балам болғанда біз бір пәтерде қысылысып тұрғанымызды қаламаймын, либо бір пәтерден екінші пәтерде тұрған қаламаймын. Егер де солай болса, лучше мен өмір бақи бала тумақ қояйым, өзім жалғыз жүре берейім, чем вот так балам страдать етіп жүргенше. Себебі мен болашақта қалаймын, мен баламда қалаған затын алып беруге басқа балдардан кем өскенді қаламаймын. Иә, нәзік, онда сен бүйтіп айтсай, сен маған маңызды емессің, сен ақша маған маңызды. Неге өзіңді развивать етпейсің, неге өзің жұмыс жағынан көрмейсің, неге өзің сол нәрселерді өз балаларына бере алмайсың?
Негізі, айтады ғой, әйелдер бала туса, олар отбасы үшін емес, өз үшін туады балаларды. Қуасын ба, еркек не үшін онда? Жоқ, еркек не үшін дегенде, енді перспектива бар адамдар ғой, енді қазір ақша жоқ болса. Өзіміз үшін тусақ, онда ол эгоистичность қой ол? Жоқ, енді... Жоқ, өз үшін тумайды ешқашан, баланы семья үшін туады. Әкесімен бір нәрсе болып қалсаш, допустим. Еркекпен бір нәрсе болып қалсаш, еркекпен. Бір нәрсе болып қалса, нәзік өзін не істейтін еді? Неге Айсажан всегда еркекпен бір нәрсе болып қалады? Айсажан всегда еркекпен бір нәрсе болып қалады. Форс-мажор, еркекті безответственный көрсетуге всегда сен тырысасың. Неге барлық Қазақстанға жар салып отырсың, еркектер безответственный болу керек. Әйел өзі үшін бала туу керек, олай емес, олай болмайды. Әкесі ма жауапкершілікті алу керек, барлық финансы болсын, барлық жанын қамтамасыз ету керек, баланың бақытты балалық шағын. Иә, бірақ қай нормальный, адекватный ақшасы бар, қалтасы бар, жұмысы бар ер азамат меркантильный қызды алады? Соны айтшы маған. Кім айтты, что мен меркантильный? Өздерің адам ретінде нөлсіңдер да, не соответствуете, да? Жоқ, конкретно сені. Осы ақша жоқты жігіттер солай ғана айтады. Ақшасы бар болып жатқан адам ол даже ойламайды. Болашақ әйеліне не керек деп. Лучше, ладно, мен эгоист, меркантильный болып қалай берем, зато мен болашақ балам бақытты өмір сүреді. Если ты требуешь, ты должна соответствовать, Назик. Сенде не бар сенде, чтобы сен сол елзаматқа бере алатындай. Оған өзін жалғыз жұмсы, мен де болашақта жұмсы, мен де тырысам. Я не хочу бір квартирамен шектеліп қалуға. Я хочу әр баламда өз бір-бір квартирадан болды. Сен бәріміз не хотим, но надо соответствовать. Бір видеосы бар екен, кездесу болды ғой деп ойлай. Қандай күшті. Басқасын білмеймін, бірақ өте әдемі жерлерге апарады. Яғни бұл жерде анау бар ғой, есеп шақты 250 мың болмаса, мен бармайым ондай жерлерге деген сияқты. Бірақ негізі Алматы қаласын жақсы білетін, мысалы, тұрғындары осындай бір атмосфералық жерлерді таңдайды, және жарасқан сондай жерлерді жақсы білетін сияқты. Мысалы, мына апарған жерің кәдімгі өте әдемі. Оны бірақ бағалап жатқан нәзік бар ма, өзің қалай ойлайсың? Әрине бар. Сезімдері де бар. Нәзік, сен жалпы 101 тобын тыңдаушы ма едің? Сен қай жылғы қалсың? 98. 98. Тыңдадым, я тыңдадым. Негізі білесің бе? Бір-екі өлеңдерін білем. Бір-екі өлең? Ой. Иә. 31 сондай болады, кәне. 31 сондай болады. Жарасқан өзіне ұнаған соң, өзі айтады, о, мен кішкентай кезінде тыңдаған едім, деп сол. Негізі, Жарасқан, былай сұрайыншы енді, мен эфирді көрген мін деп айтып отырмын ғой, бірақ дей келе сенің сол кездегі жайыңды, сол кездегі ішіңдегі сезімдерді түсіндіріп айту қиын деп ойлаймын. Көрермендер таңғалып жатқан болар, көрмеген көрермендер не болып қалды, Нәзік не істеп қойды соншалықты, Жарасқанға не сөз айтты деп ол мәселені шешуге болады. Көріп алыңыздар тағы да бір мәрте. Нәзік өткен жолы Жарасқанға қандай тосын сый жасады, қандай талаптар қойды, бәрін бір еске түсіріп алайық. Қыз ұнап отыр кәдімгідей. Барлығы жақсы болып жатса неге созып жүрміз? Жүп болмай. Үйреніп қалдым әрдайым Жарасқанның қасында жүруге. Назик, сені бір көргеннен сені мен адам сразу түсіндім да. Алдағы уақытта сен өзіңнен алыстатып қалғым келмейді. Назик, мен қызым боласың. Өз сезіме сенімді емеспін әлі. Серьезно? Точно ма? Мен әлі жұптық болуға дайын емеспін. Уақыт керек әлі. Саған сенем, бірақ өз сезімдеріме сенбеймін. Енді бір возможность берші, хотя бы бір возможность.
сезімдер жоқ дейсің. Бар ғой сезімдер. Мен оны байқап тұрмын. Сен маған қатты ұнап тұрсың. Неге өз-өзіне сенбейсің? Сені жарасқан сияқты бұл өмірде сені ешкім жақсы көрмейді. Басқа да мәселе. Таксиіме дейін, жолына дейін, бәрін маған төлейді да, сосын өзі жаяу кетіп бара жатыр. И квартира, и машина, не керек, бәрін сатып алам. Уақытын только берші. Бірнеше рет айтқан, постоянно сен қасында болам. Түсінесің ба, постоянно сен қасында Және ең ауыр болғаны, менің бүкіл қоршаған ортамдағы жігіттер де бар, сендер жоқ деген. Шах Мырза айта кетсе болды. Ауыр болған. Ауыр болды ма? Yes, эфирден кейін әрине ата-аналармен сөйлескен. Бүкіл тауысқандар, даже заслуживецтер даже жазғанда маған. Не деп жатыр? Жарысқан не болып отыр. Дұрыс келдің ба? Дұрыс таңдау жасадың ба? Не күн туды басыңа ондай сөздерді тікелей эфирде естіп деді ма? Иә, иә. Не болды саған деп. Нормальный жігітсің ғой деп. Жігітте өзгерістер болып жатыр Шахмырда. Өткен эфирден кейін сонда аяқтаған еді. Мен сенімен до конца боламын, бірге боламын, бірақ та сезімдері өшіп жатқан секілді. Нәзік саған сұрақ қойсам бола ма? Енді өшірсең өшетті. Жоқ, мынау сен нәзік негізі есің дұрыс па? Мысалы сөз салуға ұсыныс жасайды, мен сезімім жоқ дейсің да, тем более мына жаққа келіп алып немеге енді жігіттің сезімі өшіп жатыр деп отырсың. Сен өзің қалап алған, істеп алған нәрсең осы емес па? Бір мына жерде бір мисс Қазақстан құсап кеше өткенде көкірегіңді керіп отырсың да, сол нәрсе вообще ұнаған жоқ. Брат, сен неменеге болған не істеп отырсың? Әлі күнге дейін мен соны түсінбеймін. Жалынып, жалбарынып, ойбай анау деп, мынау деп. Мен айта кетсем ба? Көбінесе адамдар білмейді, не себептен мен ұсынысты қабылдамадым. Білмей тұрып, жаман-жаман ауыр пікірлерінді айтпай қойыңдар. Мисс Қазақстан ол внешностьта емес, мұнда мәселе болып жатқан. Ішімдегі қорқыныш сезімдер үшін болып жатыр. Жоқ, сен не үшін ренжіп отырсың? Енді жігіттің сезімі өшіп жатыр, өйтіп жатыр, бүйтіп жатыр деп. Конечно, өткенде жасағаннан кейін өшпей не болады. Мен тұрсайын деп жатырмын, қайтадан все наладить, бірақ та мүмкін егер қажет болмаса, ер жігітке ол жоқ, по-любому қазір олжас бірмейді. Ол нәрсе кішкене болсын шрам болып қалып кетті. Мында қанша біраз миллион халықтың алдында осындай нәрсе жасаған соң барып, ал қарашы енді нәзік, сен главный жарасқанда потенциал көресің ба? Иә. Потенциал бар болса болды, айналайын, сен жақсы көріп тұрма, болды ғой. Өткенде осыдан бір ай бұрын ғана болды ғой, бір депутаттың әйелі өлтіріп ұрып өлтіріп қойған. Сол керек па саған? О да бәрі болды, машина болды, сен айтып отқан пәтермен болды ода. Ода махаббат болған жоқ. Жоқ, енді егер де ол машинасы да пәтері де болса, это не значит, что жігіт обязательно мені ұрып сабалап жүреді. Иә, Димаш, дұрыс айтасың, сөздеріңе сенің толықтай қосыламын, және де мен саған таңғаламын да, нәзік, сенде такая высокомерность, сен қай жеріне қарап сен высокомерная боласың, сен өзінің былай фейсына, түріне қарадың ба, Құдай сен еш нәрсемен не наградил, иә, фигурам жоқ, мен сөйлеп жатырмын. Сен я бір фигуран жоқ, Құдай берген, я бір түрін жоқ. Мысалы өткенде Данияр айтқан кезде тіске ренжіді, негізі ол жұмсақтап жеткізді. Сен лучше осы балаға ұсталып қал, осы баланы ұстап қал, себебі саған бұдан басқа ешкім келмейді, саған ешкім қарамайды. Жарайды, біз сияқты сен эффектная болатын болсаң, анда өзіңше бір надменность көрсете алатын болсаң, но физически жоқ жаным. Я без мейка намного симпатичнее саған қарағанда, жаным. Не надо өздерің штукатуркаларын киіп алдыңдар да отырып, я такая красивая, жаным, косметика шешіңдер настоящий түрлерін көрген. Я красивее тебя, я намного красивее тебя. Сенде, менде бар фигура, сенде жоқ, менде бар сұлық, сенде жоқ. Сенде сені құдай еш нәрсе бермеген. Айналайын, если ты так волнуешься. Бұл жерде высокомерность көрсетесің, нәзік. Бота, тыныш кішкене. Не болды саған? Бұл түрленең бар сенің. Әркімнің талғамы өзіне ұнатып, ғашық болып келді ма? Келді. Түріне қарап не қып сен сын айтасың? Сіне қарап айтпайсың ба? Ол факт нәрсе. Шынды қаш кімін ренжі? Если есть такой факт, все вопросы Алла Тағалаға, жаным. Это Алла Тағала мен солай сазыл. Енді не істеймін енді? Давай буду все менять, хочешь? Ақша бергің келсе, айналайын, я все, что хочу, поменяю себе. Мен саған айтып жатқан жоқпын, түрінді өзгерт. Мен саған айтып жатырмын, бұндай высокомерность көрсетпе. Высокомерие? Олай көкірегіңді керме аспанға. Осы жігітті сен менсінбей отырсың ғой, ол жаным. Кім айтты, что мен оны міндетсінбей жатырмын? Жарасқан саған қарағанына сенің нәзік рахмет айту керексің. Рахмет айту керексің. Жоқ, сен көкірекпен, көкірекпен. Айналайын, даже осындай сен түрімен, мейкімен, и че там у тебя там есть, саған даже осындай жігіт қарамайды. Отыра бер осы стульчикті охранять етіп. Қартайып.
деп отырып кетесің осы жерде. Нет, реально, а почему даже? Маған даже жігіттер керек емес, маған дажыдан үлкен жігіттер келеді. Сен даже өзіңнің жігітіңді недооцениваешь даже деп. Любишь, қойшы, қайда жігітің? Болашақта не күтіп тұрған әркім мына жерде отырғанды білмейді. Назик өзінің таңдауы бар, оның өзінің өмірі бар, бастан кешкен оқиғалары бар. Сенетін, сенбейтін біліп отқан жоқ. Қыз өзі бірінші білу керек, нақты сенімді болу керек қадамына. Жаңағы да шығыла микрофон алған кезде тіпті есіміңді құбыла деп шатастырып алдым. Шынымен де бет түзеуге тұрарлық бір құбыладай болшы, бір пікіріңді айтшы. Және осы жағдайға әсіресе Ботаның пікірі Назикке айтқан. Абай айтады, адам бір боқ көтерген боқтың қабы дейді. Боқтан сасық боласың, өлсең тағы, мен сенен артықпын деп мақтанасың. Білімсіздік белгісі ол баяғы дейді. Қайсына қатысты және тиесілі өздеріңіз шешіңіздер, ал жарнамадан кейін жалпы екеуінің статусы қандай? Жұп па, таныс па, жоғалды қоштасатын екеуі ме? Білеміз. Шах Мырза дүп түсіп айтты ғой, я, бірақ бұл әңгіме тек қана Ботаға ғана тиесілі деп ойлап қалып жүрмеңіздер. Меніңше Назикке де тиесілі. Я, қайсысына тиесілі өздеріңіз шешіңіздер дедім. Я, жаңа жарнама кезінде әңгімелесіп отырмыз ғой, біздің енді Медина шайымыз бөлінеді ғой, кәдімгідей классик, Gold Premium, Premium деп, және қыздарымыз да сөйтіп бөлініп жатқан сияқты ма? Сонда Ботаның сөзінше сен премиум болып отырсың ғой. Я, әлбетте. Отырағой премиум болып. Сонда Назик кім? Классик па, голд па? Классики де келмейді ғой жалпы былай. Ой, бұл. Жарасхан, мен сен үшін кіммін? Жарасхан даже думайды. Мынау не әңгіме вообще? Көп кезде сырты жылтырақ нәрселер ішінде күткен нәрсеге сай болмайды. Мысалы, кеше Ұлықбектің жағдайы. Қыз түріне қызығып келді. Шымылдықты да ашамай кетті ғой соңында. Біреулерге сырты бүтін іші түтін болып көрініп қалады. Олай сырт келбетке бола адамдарды бөлу өте қате болды. Жоқ, бұл жерде шығыла факт бар. Факт есть факт. Оған ренжудің қажеті жоқ. Жоқ, ешқашан ешкім ренжімеу керек. Әдемілік уақытша, Құдай біледі денсаулығыңмен ертең не болып қалатыны. Сендерге сұрақ қояйыншы, бір сұрақ, Бота. Шығыла кім? Классик, премиум, про, VIP, қалай ол? Қош. Классика жетте ма жалпы? Айтса енді сен бөледі екен соныңды. Жоқ, просто өзіне қатты қабылдап қалыпты да, значит саған да тиіп жатқан ғой мен айтқан сөздерім. Шығыла кім? Классик, премиум, про, VIP. Жаңа рұқсат болса. Бұл жерде бәлкім бар ғой, Ботаның кешіріңіз Жарасхан. Айтып отқаны, мысалға, егер шығыла тәкаппарлық көрсетсе бір жігіттің алдында, иә, менің айналамның барлығы көлігі бар, пәтері бар жігіттер, сенде ол жоқ деп бір тәкаппарлық ноткаларын көрсетсе, сол кезде бәлкім ол кезде де Бота айтатын беді. Сен татымайсың ғой, менің қасымда кімсің деген сияқты салыстыру. Мына жерде Назик алдыңғы жолы сондай Жарасханға деген бір менсінбеушілік көрсеткеннен кейін бәлкім Бота бүгін қатты айтып отқан шығар. Бірақ біріншіден мына жерде шұғыланың... Не факт маған тиіп жатыр? Сол, сен айтпасың ғой, ол шынды, қол факт қай жеріне тиіп жатыр? А, мен ешерме тиіп жатқан жоқ, маған тиіп жатырған нәрсе. Сен айттың ғой, шынымен де өткен эфирда, менің бұрын жүрген жігіттерім мына жерде болса, мен резко мына жерге түсіп кеттім деп. Сен өзің мына жерге татымайсың, сен мына жерде жүретін адамсың. Значит, соған қанағаттан. Бұл жерде отырған қыздардан, мысалы, мен өзімді айта аламын. Мысалы, Медина, Мариям, а бірақ сендер өздеріңе қарап алсаңдар, қай түрлерімен сендер адам таңдай аласыңдар? Еще сендерге выбор қойуға болмайды, сендер бар нәрсеге қанағат ету керексіңдер. Ой, Ботана, Бота, я тебе хочу сказать, даже если ты такая VIP-модель түрім болса да, если ты хочешь жить в однушке, бір комнатада пәтерде тұрғың келсе, это твой выбор. Это не зависит, сен түрің жаман болсаң да, әдемі болсаң да, ты достойна осын бағала дейді. Мен болашақта жақсы өмір сүргім келеді, и это түр... Я, дұрыс айтасың, Назик болма айтсам. Ешқандай зависит етпейді. Шах Мырза, сен сүргін келеді, бірақ сен сол нәрсеге лайық болу керексің. Осқашан жетемін, осқасан жетемін, потом қайтадан отырып екен сөйлесеміз. Қыздар, сайыста анықтайсыңдар, қайсың әдемі, қайсың мықты, қайсың сұлу. Я, не дейсің? Рұқсат болса, Назик, қатысушылар, жаңағы әңгіме, төмен әңгіме мен бойынша, сіркет бетіне ешқашан айтуға ештеңе болмайды. Сізге де төмен әңгіме айтты ғой, сіздің жаныңызда отырған қыз төмен қыз. Дәкен айтайын да, рұқсат болса. Басқа мәселе жоқ па бізде? Бар. Қазір маңызды ма осы Ботамен сөйлескенде? Қойшы, Бота, рот свой при себе держи сейчас. Че ты мен мында провокацияға шақырватсың?
Давай мы сюда будем выяснять отношения к нам тюре жаман или адемедем. У нас серьезно, так рыбтар бар. Вот сам внимание у донорна. Давай утрах сен мунда тюрнда обсуждать. Назад книги. Мен саған лишнесқа переходить етін ба? Негізі сені бұндай ашуға шығаратын адамдар көп болады өмірде. Бірақ үнемі адамның дәрежесі мен деңгейін анықтайтын дүние, ол соған жауап беруі. Мысалы, білмеймін енді өздерің кітап оқисыңдар, психологиядан үйтесіңдер, бүйтесіңдер, бірақ сол жерде не айтылады? Біреу саған айғай шумен, ұрыспен келсе, бірақ сен оны үндемей қабылдап кетіп қалсаң, ол өз сыйлығымен өзі қалады. Ал егер сен жауап берсең, онда ол саған ол эмоцияларын сыйлайды, және сені де былғайды. Жарасқан айтып отыр, жарайды енді, бұл бір арзандау мәселе, бірақ бізде кәдімгідей талқылайтындай бір дүниелер бар ғой деп. Не екен ол? Жаңа саған айттым, түсінбейсің де. А тебе жарысқан приятно, что маған осындай заттарды айтып отыр? Неприятно, енді жұтып отырып қояйын. Собаки лайт, караван идет, білесің бұғындай, да? Бірақ привет, говорит, говорит, пускай говорит, не важно ее мнение. Жоқ, сен білесің, керек емес, совсем айтып отырмаған. Ты не знаешь об этом? Мен лишнесқа оған переходить еттім ба? Бір нәрсе жаман айтуға, я говорю, да, богиня, красотка, браво, чоп, да, да, бір нәрсе айттым ба? Айналайын, отыр осы орындықты охранять етіп қартайғанша. Спасибо. Тоқтатшы, өтінеш саған, тоқтатшы. Маған қазір ата-аналар қарап отыр. Екінші эфир подряд уже. Бірдеңе айтсам, хотя бы тыңдашы соны. Өткен эфирде ештеңе айтқан жоқпын. Пусть все обсирают меня, тебе не надо, отыр ата-аналарыңды ойлап. Просто қарама оған. Бізде мәселе басқаша бар ғой. Айт қандай мәселе? Қандай мәселе? Қандай мәселе? Жоқ, жарасқан айтып жатсыз ғой, ит үреді, керуен жүреді деп, бірақ кейде сол иттің үнін өшіріп барып керуен жүргізген дұрыс па деп ойлаймын да. Отыр бәрінде, мен мұнда жамандап отырсын, сен отыр, только о себе только думаешь. Пусть я буду самым ужасным человеком на свете. Бұл жердің мәселесі, мен мысалы сырт келбетке байланысты болса, мен 100 килограмм болған кезде маған неше түрлі әңгімелер айтқан адамдар. Мен әрбір айтқан адамның сөзін құлағыма іле беретін болса, менің дымым қалмас еді, нәзік. Сондықтан мен өзімді қалай бар, солай өзімді жақсы көрдім, солай қабылдадым. Мен айттым, сендердің мына қойған мына жердегі уровень, мына жердегі уровеньдарың қызық емес. Мен өзім одамды өзім создавать етем. Өзіме өзім тренд болам, өзіме өзім идеал болам. Сендердің айтқан барлық сөздерің қызық емес. Бұл менің өмірім, бұл менің таңдауым, бұл менің денем, бітімім. Сендерге қызық болмасын, әркім өз таңдауын табады. Шығыла, мен толықтай сенімен келісемін. Знаешь, мында чо маған сам обидно болып тұрған. Мен мында жынданып атқаным не за то, что я не уверенно себя чувствую. Я уверен, что қаншама халық маған айтқан. Мне обидно, что жарасқан просто соның бәрін тыңдап отыр. Мог бы сказать, осы арзан әңгімелерін қойып қойын да, для меня она самая лучшая, она для меня принцесса и вип. Осыны мен қаладым. Бірақ та ол айтты, сенің әңгімең төмен, сенің әңгімең. Когда я не вижу защиты, мен өзім шабуыл жасаймын. Потому что я понимаю, осы өмірде менен басқа мен өзімді ешкім қорғай алмайды. Нәзік, ботаның саған айтқысы келген, бота айтып кетейінші, бағаны мен ұрыса бересіңдер. Сен мен үшін ең жақсы, аузыңды жапшы. Бұл жерде сен мен үшін самый лучшийсің деп сен айтқан жоқсың ғой? Сен айттың ғой, бұл жерде тие. Алло. Жоқ, бағана мен сөйлесіп отырсың ғой, пікір талас. Кішкене сөз берсеңдерші. Егер екеуің сырласуға барып сөйлесе беріңдер, айтпай қойып біз пікірімізді. Сен емессің бұл жерде шешетін, кім барады, кім сөйлейді. Ер адам сен бірінші шұғыла өзіңді айта берме. Білеміз өзіңді ойлайтын. Ақыры ақылсынып бара жатсаң, бірінші етегің ана ұзартшы кішкене, ботаны. Үйінде тұрып жатыр ғой, ұзын көйлектеріңді берсейші бірінші. Одан кейін нәзік, саған айтып жатқан түріңе қатысты, ана мұрныңды көкке шүйіре берме деп айтып жатыр. Тәкаппарлығыңды кішкене төмендет деп жатыр. Солай айту керек еді. Жап-жақсы жігіт келіп тұр ертең, оқып жатқан жоқсың ба? Айтқан сөздеріңді алдында Инстаграм желісінде, Ютубта қараған жоқсың ба? Барлық халық сені жек көріп кеткен уже. Кенже, солай айту керек еді. Жігіт келіп тұр, бірақ сен оны бағалап жатқан сен жоқ. Кенже, қара, солай айту керек еді.
такар парламба, тут уже слишком личный сходит кетті. И мен даже хотела ол тақырты жауып сұрған, и мен жасқанан сұрадым, мен для тебя кім мін дегендей, ол үндемеді, сол себептен маған уже болды, мен түсіндім, мені қорғамайды, значит, я сейчас өзім қорғамасам, ол не себепті сені жақтау керек, сен де айтын ғой, мен төмен төменге түсіп кеттім сенің кесірінен, мен саған дейінгі ара қатынастарымда өте биік деңгейде болғанмын, сенің қасында түсіп кеттім, сен де айтпадың. Менің бұрмалама қой менің айтқан сөздерімді. Екі түйенің арасында шыбын үреттемекші, негізі нәзік жарасқанға ренжіп жатыр ғой, е? Мен үшін ең әдемі сенсің, ондай арзан әңгімелерді айтпаңдар деп, жарасқан айтама деп күттім деп. Бірақ білмеймін, менің ғана құлағым естіді ме, жарасқан ол сөздерді айтты негізі. Мен үшін ең әдемі нәзік бұл арзан әңгімелерінді қоя салыңдар, және нәзік бізде одан да маңыздырақ ақпараттар мен мәселелер бар деп. Бірақ нәзік ең оңай жолды таңдады. Ренжей салу. Ботамен ұрсат, бірақ кінәлі жарасқан. Еркелеген деп қабылдайық. Сонымен екеуінің статусы қандай жарнамадан кейін? Мен ұрысты, бірақ соңында жарасқан кінәлі болып қалды. Нәзіктің реніші мені неге қорғамайсың, бірақ енді жарасқан адекватты түрде сараптама жасап отқан сияқты, енді жігіт баласы қарсы сөйлесе сөйлейтін сияқты, е? Енді қызға қарсы не деп айтады, ботаға қарсы не деп айту керек. Есесіне жарнама кезінде ол жасқа барып өзінің реніш демей қойын, наразылығын айтып жатқан еді. Е, екеуіңіз тіресіп қалдыңыздар ғой, тура көз алдыңызда. Камила ханым, мен бірдеңені түсінбей отырмын да, қорғау енді есіне түсті ма деп ойлап отырмын да, жаңағы бір мысалы мен шығып баратқан кезде де келіп айтса болатын еді, сен үйтіп айтпа, бүйтіп айтпа деген сияқты. Мен өзім пікірім и өзім айтатын нәрсем ол. И мен айтқаным, сенде ми жоқ деп айттым. Мен оған толықтай жауап бере аламын. Егер де сен миың болатын болса, мына жерде сен абыройың төгіп отырған кезде сен осы жерде тұрмайтын едің. Олжас, мен қазір саған айтайын да. Тыңдаш, рот не для того, чтобы любую ерунду айтуға, да? Қазақша, оны ойлап кел. Қазақша. Әуелі ойлан, одан кейін айт. Түсінбе? Мен туралы емес, жаңағы Назике айтқан сөздері. Түсінбе? Назике не айттым? Сол үшін сөйлесеміз потом. После эфира мы қашпаймын, без разницы. Назике не айттым? Потом, все, тыңдаш, тоқта. Назик, қара. Без разницы, кім не айтса мұнда, да? Маған без разницы не айтса. Мен сені сүйем, түсінесің ба? Бірнеше рет айтқан саған. Осы әлімде сен ғана маңызды маған. Сен ғана, басқа ешкім керек емес, түсінесің ба? Жана, бізде вот кім мен саған? Ол қандай, білесің ба, қандай сложный сұрақ қазір. Сложный, не үшін? Потому что мен қазір өткен эфирде ойлағам жұп боламыз деп, да? Сен маған никто емес, а кәдімгідей қыз боласың. Мен саған жігітім боламын сен. Бірақ ондай болмағалы деп. Өзі бас тартты. Енді сұрабатсын, кім біз? Кеше стористе никто дедің. Маған, мен саған никто. Енді менен сұрайсын, еші, мен саған кіммін деп. Мен не айтайым? Мен осы эфирге не үшін келіп тұр? Талқылау үшін, түсінесің бе? Кеңес керек бе? Міне, тұр қатысушылар. Сақ мырза, Камила ханым бар. Кеңестерін айтып. Осылай шабуыл жасап отыра берсін, біз будем сидеть. Тұра. Без разницы, айта берсін, түсінесің. Бұл жерде қалай дедің, кеше сториста нәзік сені, сіз үшін ол кім деген кезде ешкім деп жауап берген. Олай болмады, Шахмырза. Тем более, жарасқан, сен білесің, не септен мен жоқ дегенімді. Жоқ, мен оны түсінемін, хорошо. Бота секілді көрермендер вот здесь толып жатыр. Бәрі маған соны айтып жатыр. Қарама оларға, мен қанша рет айттым. Мен саған түсіндірдім, мен ойладым, сен түсінесің. Бірақ та сен оны тоже остро реагировать етіп жатсың. Типа, значит, никто дегенде. Мен саған айттым ғой. А ол кім саған? Хотя бы басқа сөзді. Шақ мырза, мен былай айтқан едім. Не себептен мен ұсынысты қабылдамадым? Себебі мен жігітті ұнатамын, мен жігітті уже жақсы көріп қалдым, егер де ұнамаса мен оның қасында мүлдем жоламайтын едім, болмайтын едім. Бірақ та менде қорқыныш сезімдері бар, психологическая травма дейма, мен адамдарға сенуден ғашық болудан қорқамын. Менде қорқыныш, егер де мен қатты ғашық болсам, ол адам мені тастап кетеді деп ойлаймын. Себебі өмірдегі ең маңызды адамдардың бірі ол ата-ана болу керек еді, бірақ та олар мені екі рет тастады. Біреу асырап алғанда тастап кетті, екіншісі өзімнің анам тастап кетті. Сол себептен егер де олар мені тастаса, где кепілдік, что мен жарасқан тастамайды дегендей. Сол үшін ол пока маған никто дегенде айтқан едім оған. Бірақ та ол түсінбеді, мен оны
менкі қате білем жарысқан қорқыныш сезімдерінді алып тастау керек. Бірақ та ол, знаешь, это, кішкентай кезінен өсіп кеткен зат, ол, я не могу это перебороть. Мүмкін маған шынымен де жұмыс істеу керек шығар, адамдарға доверять ету керек шығар. Мен былай сырттай доверять етем, бірақ та өз өмірімді жанымды беруге қорқамын. Сен өзің байқамадың ба, мен қашан бауыр басып қалғанда саған. Мен әрдайым сұрайтын едім, бәрі жақсы бола ма, бәрі, себебі менде уже қорқыныш сезімдер пайда болды. Мне кажется, сен қазір бәрі жақсы күшті дейсің де, 2-3 айдан кейін сезім, білмей, мені мінезімнен шығар, сені мінезімнен шығар. Болмайды, сол кезде мен қалам, жылап, қаламын. Не істедім мен сонша, соққы қатынды. Енді неге олай ойлаватсың? Сен паникерші деп ойламайсың ба өзіңді? Жарысқа, менің өмірімді өмір сүріп көрші, пожалуйста, түсінесің қаншалықты ол қиын адамдарға сену, сенесің ғой, бірақ та қатты жүрегімен берілу өте қиын. Хорошо, оны түсінем. Түсінем, хорошо. И осындай, который адамдар никогда не видели мою жизнь и не знают, осылай легкий сөздерді айтады, сен міндетсінбейсің жігітті, сен... Қарама оларға, вообще без разницы, не айтып отқан ғой. Жоқ, мен жақсы көріп қалдым, бірақ та мен қорқамын, жақсы көруге қорқамын. Түсінесің бе, қазір дәл қазір сен оларды тыңдап тұрасың, мені тыңдамайсың да. Бірнеше рет айтқам, қарама оларға, вообще, че говорит, без разницы деп. Менің сөздерім ғана тыңдашы соны. Неге қорқасың? Уақыт керек пе? Хорошо, уақыт керек. Хорошо, бірақ қорқатын не істедім мен сонша, тастап кетейін, бірдемене істейін. Жесі ба, мен қазір өзім білмейім тұрмын. Болашақта не болады? Болашақ, демей қойыншы, не болады қазір өсіберден кейін? Просто я хочу, Жарысхан, знаешь, қашан мен саған сене бастаймын? Вот, солықтай біле. Когда мен осылай даже қорқып атсам да, сен наоборот тоже артқа шегінің орнына, наоборот қасындап қатты жақындаған қайым. Жоқ, Жан, мен всегда сен мен болам. Сен оны айтасын, білем, бірақ та сенде, Жарысхан, шынменде суықтық пайда болды ғой. Суықтық пайда болды ғой. Біз осы эфирден кейін шыққан соң, бұрынғыда мен еркелесем де, сен сөріні алды артыма түсетінен, қазір сен тік ойладыны, успокойшся, попсихуй сама, я пошел спать дегендей маған айтасын. Может не этот, может суықтық емес, может быть просто шектен шет парадсын уже, қалай. Вот именно, может уже границы перебрали. Вот именно, я чуть-чуть, перехожу, Жарасхан, перехожу вот границы. Бірақ та егер де осындай кішкене мәселе уже сен артқа кетіп атсаң, а болашақта үлкен проблемалы болар. Сол кезде қалай сен ұстайсың? Мен кі дұрыс емес, мен білем, Жарасхан. Мен тырысамын өзгеруге, тырысамын. Бірақ та маған қатты қателік жасамадым ғой. Измена, ештеңке болмады. Просто я хочу, чтобы сон мелочьтарды сен тоже мені қатты внимание аударма, қой менің қырсықтарыма. Просто кішкене еркелігімді шыдай тұршы. Потом мен өзім басыламда қайтадан келемін. Бірақ та сен шыдағың келмейді, уже кет қаласың. И уже мне страх, что значит все, егерде кашида маса, как он завтра будет терпеть об этом. Неге солай олесен, айтшы ма, неге? Потому что уже сен артқа кетіп атсын, уже. Жоқ, қашан. Я злюсь, потому что, понимаешь? Чем вот біз арада чешу керек, мәселен, сен ботамен сөйлесесің, анамен сөйлесесің. Зачем, қажет па саған ол? Бүгінгі эфирді айтып атқан жоқпын, өмірде болып атқан ситуацияларды айтып атқан. Өмірде сен вообще сөйлеспейсің. Білмеймін, не болып атқан. Ішімде не болып отқанын білмеймін, просто уақыт керек. Хорошо, мен даже оған да не смотрю, без разницы. Видишь, мен қасында болсам болды, главное. Просто не смотришь. Даже өмірде кішкентай мелочьтар болады ғой. Кішкене қырсығам, бірақ та сен уф, ол қырсығып жатыр болды деп кетіп қала бересің, болды. И как будто самое ужасное чувство, мен саған айттым ғой, это безразличие. Лучше сен маған злость покажи. Не знаю, любовь, но не безразличие. Жаңа көрсеткен, это что, тоже все не то дейсің. Не көрсетейін онда? Бұл жерде енді по-любому мен не прав, түсінесің ба? По-любому не прав. Мен сені айтып отқан жоқпын, сен кінәлісің. Сен кінәлі емессің, у тебя все идеально. Бірақ сен кінәлісің. Вам... Нет, это... Ту, ладно, все, вот... Ладно. Мен сұрақ қойсам бола ма, Жарасқан? Осы ма? Осы, жаңағы... Вот, я ушел, сел, осы ма? Осыны айтып отсың ба? Мен айтып отырмын саған, маған өзгеру керек. Да при чем тут колени? Мен айтатын, маған өзгеру керек. Мен тырысып отырмын. Жарасқан, последний 2 күн мен аузымды тиіп жүрдім. Сөйлеуге не пыталась, пыталась все сделать, как ты захочешь. Но все не так.
Ол жерде... Мен бірдемені жіберіп алдым ғой деймін, бұл ара қатынаста. Жарасхан қалағандай жасауға тұрсын дейсің ба? Нені? Имеется в виду, если раньше мен остро сөйлейтін едім, аямайтын едім жігітті. Там, қалжындап болсын ба, жаман айтып қоятын едім жігітті. А қазір аяп отырсың ба? Я бірнеше рет айтқам, типа, шыдап тұрмын, шыдап тұрмын. Иди, вон, дорога, вон, иди. Все? Не хочешь терпеть, иди, уходи. Мен жаңа сен туралы айттым. То, что сен сөйлемейсің, сен шыдап тұрасың. Мен ренжетпей, там, характер көрсетпейсің. Мен сол туралы айтып отырмын. Ты выбрал такую, неси, өзгеруге тырысамын, енді пытаюсь, не получается. Не надо даже пытаться, не получается и не надо. Мен, если не получается, выбрал, тебе не нравится, ты говоришь, ты каждый раз маған больно делаешь, шахтайсың мен дейсің. Енді неси, менді, пытаюсь меняться, тоже не получается. Не пытаюсь. Мен сен Ташан, сен сезімдер ойнат, мен соны күтіп тұрмын. Кім айтты, что оянбады? Оянды, мен де сезім жасқан, давно оян. Просто у меня страх потерять тебя. Понял, все? Не үшін, айтшы, не үшін? Түсіндірдім ғо, не үшін? Ол түсіндірмі? Мен сен қасында, әрдайым қасында. Жарасхан түсінгісі келіп отырған бірақ сұрақ, сенің қорқынышыңа оның не қатысы бар? Тікелей сұрақ. Сенің қорқынышыңа Жарасханның не қатысы бар? Ешқандай қатысы жоқ. Енді онда немнеге Жарасханның не себебін алып отырсың? Алма қой, қорқыныш сенікі, мәселе сенікі, шешетін де сен. Жарасханның не қатысы бар оған? Және қатысушылар, және сразу айтайыншы, Олжас, Бота, кім болса да, қатысушылар. Қатты айтпай қойыңызшы, назык. Білесіз бе қандай назык? Өте прям эмоционально, қатты жүрекке алады да сөздерді, әр сөздерді. Сізге өтініш, не болса да, ештеңе айтпай қойыңызшы. Маған болса конкрет, маған айтыңыз, хорошо? Жарасхан бұл жерде... Мен өзім айтамын, есте ше. Сонда шегініп қашып жүрген Жарасханның түрі осы ма? Суықтық танытып жүрген Жарасхан осы ма? Білмеймін, мен... Мына суықтық танытып жүрген суық Жарасханның айтқан сөзі осы болса, онда Жарасханның суық халі Медина үшін Айсажанның ыстық халінен де әлдеқайда үлкен ғой. Сосын маған ұнамайтын, шақырды айтайыншы. Көрермендерге тоже айтайыншы. Постоянно мен как будто жақсы боламын, назик жаман қыз. Ондай емес, ол өте жақсы қыз. Маған постоянно кәдімгідей қарайды, жазады. Звондайды, тамақ іштім ба, жоқ па, киіндім ба, не істедім, там, қандай киіммен жүрсің, қашан ұйықтайды, ну, такой, кәдімгідей, очень заботливый. Просто... Өте забот, бірақ өзіңді көрсетпейді, да, ондайды. И жаман болып қалады постоянно. Постоянно, эфир сайын жаман. Ондай емес ол. Мына сөздерден кейін нәзік, он точно тебя не любит, білем. Шын айтам. Шах Мырза, мен айтатқан жоқпын, что меня не любит. Просто сен қарасыма, сен просто қорқпашы. Просто эфирден кейін шықтық, барлық қыздар оған жаза бастады. Мен таныс. Өйткені жерде жатқан жігіт жоқ, айналайын. Бұндай жігіттерді кәдімгі шамшырақпен іздеп таба алмай жүрген қыздар ма? Мәселе сода ғой, Шах Мырза, кәдімгідей. Жарасханның айтып отқан сөздерінде, іс-әрекеттерінде ертең бойында сәл өзгерістер пайда болды деп айтып жатыр ғой. Уже қорқып жатыр қыз баласы, көрдіңіз бе? Ертең кәдімгідей Айсажанның кішігірім версиясына айналып кететін болса, осыдан кейін онда артынан жүгіреді. Жарасхан деп, қалдырма, мен сені жақсы көрем деп. Маған ешкім керек емес, маған тек қана назик. Сол ғана керек. Жоқ, вот көрермендер жаза бастады ғой, мен сәлем, танысайықшы деп. И мне показалось, что ол уже ойы өзгерген секілді. Ол да сенің мәселең. Это же тебе показалось, не ему. Сондықтан нәзік осындай жігітті бағала. Сен атана жылуын ала алмадың, атана жылуын да осы жігіт береді саған. Нағыз махаббатты көрсетеді. Өмір бойы сен қасында болады, қамқор болып. Сен қазір егер бас тартсаң, сен кейін қатты өкініп қаласың. Нәзік, сондықтан дұрыстап ойлан. Ал мен болсам Жарасханды Айсажанның курсына жіберетін едім. Кішкене брейк сабақ берсеңші. Иә, шынымен де мен сол эфирде айтқан едім Жарасханға. Қызға мен ойымша, Камила ханым, білмеймін неге, бірақ мен ойымша қазіргі уақытта ер азамат қыз баласына күшті прям бүкіл сезімін ашса, ты для меня все, что есть в этом мире десе, қыз ұстап алады да манипуляторға қол алып алады да
жылап алады да осындай жағдайдаңдай сып кетеді иә манипулировать етеді а потом осол ер азамат басқа көзмен ой мынау что то біртүрлі екен басқа жетке басқа қызға көңіл берсе ана жақсы көретін қыз блин вот осы жігітті бағалау керек деп жылап алады да сол үшін енді жоқ мен мында инопланетяне ғой енді қыздар шынымен де айзажан қойшы сендер тура сондайсыңдар сендерге махаббатты қатты көрсетейік ойы бу анаяқтан бүйтіп көкіректерің көтерініп кетеді а егер сүймеймін болды кетші десең сосын қайтадан ухаживать етіп бастайсың өмір сондай жоқ осы жақта өзіміз ақ көріп отырмыз ғой біздің премьерде даже мен содан кейін түсінбей все деп қалдыра салдым оны өзін жоқ мұнда мен жігіттер тарапынан сөйлеу керек қой бірақ камила мен бар ғой бүкіл жігіттер айсаржан сияқты болса ол әлемде өмір сүргім келмейтін еді құдай не деген нәзік едіңдер ойбай қызға сезімімді аштым өзінше болып қалды көріп отырмыз ғой бірақ сол үшін жаралды ғой мен қарашы көріп отырмыз иә бірақ жарасқан бақытсыз ба қазір жоқ жарасқан өзінің берген сөзінде тұрып қызының кәдімгі иә қыз кішкене жаңағы адекватты түрде бірдеме істеп отқан жоқ бірақ дей келе сендер жақсы көрдің не екенін ұмытқансыңдар ма білмеймін айсажан жігіттің өмірдегі рөлі сол иә әйел заты осындай тұрақсыз келеді эмоция қалпына келген кезде тұрақты болып қабылданатын еркек және өмірдің формуласы былай сенің әйелің еркелеп болмаған заттан үлкен бір түйедей дүниелерді айтып өзімен өзі жылап бұлқан талқан болып жүреді сен бір ақ ауыз сөзбен жайт болды бәрі жақсы деген сөзбен ғана басасың болды бірақ керісінше емес сен емес мына жерде ойбай деп қызға бір мәселелерді тудырып ол сен үшін шешетін дүние жоқ жалған дүние ол сақ мырза бірақ бұл жерде халықтың алдында кедей деген сөзінен кейін мен даже не то что в сторону қарамайтын едім мен айсажан сенде пәтерің бар ма жоқ мен де кедеймін кедей примерно нәзік сен жақсы көретін адамды сен мына жерде позор етіп тастадым я бы честно мынадан кейін не то что сен в сторону мен даже есімді ұмытып қалатын едім сразу жоқ жарасқан мен саған айтайыншы қорқыныш сезімдері бар сенде да иә былай айтайыншы орысшайынды қазақша білмей қалай айтады дорогу осилит идущий не попробуешь не узнаешь ол қалай болатынынды просто қорықсаң лучше тогда қалай өмір сүресің онда өмір бізде каждый испытание просто алла тағала береді бізге возможность мына мүмкіндік сен оны просто пайдаланасың ба жоқ па от тебя зависит бірақ бізде қазір сондай мүмкіндік бар таныстық сезімдеріміз де бар неге не продолжить почему я же стараюсь егер де я бы бәрін тоқтата салатын едім главное мен бы сол күні таныстықты тоқтататын едім ұнатамын деп айтшы соны ұнатасың ба сен жарасқан сұрақ айтшы соны маған просто иә не я не айтшы соны жарас уайымдама все мен түсіндім мен ұнатамын сені қорықпаймын не болса сен менің қасымда мен сол поддержканы сені түсінемін көріп тұрмын қорықсам да саған айтамын айтшы соны айтып жүрмін ғой саған ау айтып жүрмін ғой саған айтып жүрсің ба тағы бір рет айта салсақ ақша береміз ба не болды айта салсақ жарасқан мен сені ұнатамын мен тырысамын болашақта бізде бәрі жақсы болғанына все болды ма басылды ма күлші та брат қорғау керексің ғой тықырмыл вообще мынау енді қазір бар ғой еркек әйел деп бөлінбей кәдімгі аға ретінде саған бірдеме айтсам бола ма рұқсат па нәзік қазір көріп отырған халіңді және айтып отырған сөздеріңді естіп мен кәдімгі таңғалып отырмын айтайын ба неге бір сұраққа жауап берші сені жақсы көрген адам саған қарыз ба онда неменеге есеп шотын беріп отырсың сен мені жақсы көрдің демек бүйтуің керек үйтуің керек шыдауың керек үйтуің керек сөйтуің керек ол сені жақсы көрді сол үшін саған қарыздар болып қалды ма орысша айтайыншы когда он успел тебе задолжать сен қорқасың ол бірдеме істеу керек сенің қорқынышың ғой сен айтасың ата анам тастап кетті иә трагедия енді өмірдің соңына дейін осыны зарлап өтесің ба екінші ата анам тастап кетті дегенде өтірік айтасың сен тастап кеттің оларды жоқ олар жіберді ғой тастап жіберді өйткені сен тастап кеттің ғой бұл өмірде ешкім ешкімді ұстамайды нәзік иә
қажетті бір-біріне тартылған адамдар ғана бірге болады. Отбасылық мәселе деді. Олар сені қымбат деп қабылдамады, деме, өйткені сен оларды қымбат деп қабылдамады. Және үйтіп қорқып жүре берсең, сен қорқпайтын бір нүктең бар. Әкең, түрмеде отыр дедік, белгісіз жағдайда отыр дедік, қашан шығатыны белгісіз дедік, бәрібір іздеп жатсың ғой. Бәрібір араласам деп жатсың ғой. Әкеңе қаншалықты керек екеніңнен ешкім кепілдік берген жоқ. Бәлкім көрген кезде сен кімсің дейтін шығар. Бірақ қорықпайсың ғой бұл мәселеде. Ал енді міне қасыңда сен керексің деп отырған жігіт бар. Немене қорқып отырсың? Бұл өмірдің өзі емес пе, нәзік? Не болады ал? Жарайды, жүрегіңді ашасың, жарайды, тастайды. Көзіңе шөп салды да басқа біреуді таңдап кетеді. Өмір. Қиналасың, жылайсың, ары қарай өмір сүресің, тағы да біреуге ғашық боласың. Бұл өмір. Қорқып отырғанға қарағанда әлдеқайда қызығырақ бұл өмір. Жақсы көрем деп отырған жігіт бар кезде бақытты сезініп үлгеріп қалу, бақытсыздықтан қорқып іштеңе сезінбегеннен әлдеқайда артық. Мен саған шын айтам. Сонымен не болады екеуінің арасы? Нақты жарнамадан кейін және Медина шайының ұйымдастырған жарысы, қай қыз қолынан бал тамған ең мықты кондитер атанады. Алыстамаңыз.